Әлемдегі ең үлкен ұшақ амфибия алғаш рет әуеге көтерілді. Қытайда жасалған бұл авиациялық машина аспанда бір сағаттай қалықтап, жерге сәтті қонған. Көлемі Boeing 747 мен тең ұшақтың 4 моторы бар. Оларды да жергілікті мамандар құрастырған. 50 адам тасымалдауға арналған AG-600 лайнері 12 сағат бойы ұшып, өрт сөндіру және құтқару операцияларын жүргізе алады. Дегенмен мұндай техниканы әскери мақсатқа да қолдануға болады. Мәселен, алып ұшақ оңтүстік Қытай теңізінде Бейжіннің таласы бар барлық аралдарға оп-оңай жетеді деген болжам бар.